Оянба, қазақ, оянба. Бұл неткен ұйқы оялла, тырс еткен дыбыс шыққанда қашпаушы ма еді қоянда? Біз қоян емес қасқырмыз, албасты ұйқы басқырмыз, сыртқа бір жүнді қампайтып аспанға олып аш жүрміз. Қасқыр боп жүріп арылдап, бастан аудыма бүгін бақ, мысық боп әлде кеттік бе ұйықтай берер пырылдап. Міржақып айтты тұрмадың, абайға мойын бұрмадың, сатыла берсін қыздарың, атыла берсін ұлдарың. Қандай түс көріп жатырсың? Түсіңде ғана батырсың, әлемді жаулап алуға сәл ғана қалды жақынсың. Елімді Алла тонатпа, жерімді жауға жолатпа, депутаттарым дөңкиіп қорылдай тұрсын сенатта. Отырып тұрып ұйықта, көлікке мініп ұйықта, үйіңе кіріп ұйықта, жұмыста жүріп ұйықта, мектепте ұлың ұйықтап, әскерде інің ұйықтап, жердегі ұйқың аздай боп ұшаққа мініп ұйықтап. Не болмақ түбі бұл күнің? Жүрекен ояу кім бүгін? Ұйқыда жатқан адамдар оята алмас бір-бірін. Ұйықтамас анау жау бірақ, жүрсе де қанша қалжырап, бейкүнә сәби халқымай, бесікте жатқан маужырап. Әлдия, әлдия алашым, әл жуазан қау баласың, оянасың да шошынып, ыңылдап ұйықтап қаласың. Білмеймін тіл көз өтті ме, қалмақтан бір сөз жетті ме, шоқынды орыс сиқырлап гипноз жасап кетті ме? Бұл неткен сұмдық сиқыры, ботадай халқым бейкүнә, омырауына отын жарып жатса да, оянбай тұғын ұйқыда. Ұлылар үнсіз молада, солардан ұят обалы. Ұлтымыз жатыр гипнозда, рухымыз жатыр комада. Дәрігеріңнен қайраң жоқ, дәрілеріңнен қайран жоқ. Жатқандай жындыханада тұрайын десем айлам жоқ. Ал не істедейсіз енді сіз? Ертеңім адам сенгісіз, рухымыз жатыр комада. Оянар қашан белгісіз.